Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандарым? Каналыма қош келіпсіздер. Сіздермен бірге Мадина Полатқызы. Өлең жолдары. Ана. Ана, сенің ақ жүрегің, мейірімімнің мекені, балаң түгел, далаң түгел, бәрі сүйіп кетеді. Бірақ тамшы ақ сүтіңнің табылар ма өтеуі? Ана, сенің әлдейіңе қандай әуен жетеді. Ана, сенің бір тал аппақ шашыңда бейнет барау татитын мың ғасырға. Ана, сенің бір тамшы көз жасыңда мұхиттан да ауыр мұң бар расында. Бақытты өмір тарту етші Тәңірім, бізге өмір тарту еткен асылға. Ана, сенің жанарыңда күннен артық жылу бар, әжіміңе татымайдау әлемде бар сұлулар. Гүл аңқыған ең әйгілі әтірлері қаламның, иісіндей бола алмайды құшақтаған анамның. Сағындым анашымды. Сымбат Абайқызы. Келтетім өмірін еткен, бұл өмір сағым кеме. Анашым, сағыныштың жарасы көңілде де. Әкешім, мұңаймаңыз, мен сіздің шарайнаңыз. Тірегім сіз емес пе? Бізге де қарайлаңыз. Әкешім, жыламаңыз, сүрінбе құламаңыз. Анашым жаннатта ғой, Алладан сұранамыз. Сағынып жылап алам анамның нұр бейнесін, өмірде сынақ атты, мендей бір күй көрмесін. Әкешім, мұңаймаңыз, мен сіздің шарайнаңыз. Тірегім сіз емес пе? Бізге де қарайлаңыз. Әкешім, жыламаңыз, сүрінбе құламаңыз. Анашым жаннатта ғой, Алладан сұранамыз. Су ажал тәрк еткенде анамның алақанын, жұлдызжар жарқ еткенде тілдесер балапаным. Әкешім, мұңаймаңыз, мен сіздің шарайнаңыз. Тірегім сіз емес пе? Бізге де қарайлаңыз. Әкешім, жыламаңыз, сүрінбе құламаңыз. Анашым жаннатта ғой, Алладан сұранамыз. Дүниеден өткен аналарыңыз жаны жаннаттан болсын. Аналарыңыз жаныңызда болса, бағалаңыздар. Ешқандай баланы анамен, ананы баламен сынамасын. Өлеңді оқыған Мадина Полатқызы.